Көктемнің алғашқы күні көп ұлтты еліміз үшін қос мерекемен басталды. 1 наурыз Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған күні болса, 2016 жылдан бері елбасының арнайы жарлығымен алғыс айту мерекесі тойланып келеді. Оралдағы Достық үйінде өңір басшысы, Бас Қазақстан облысы, Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасы Алтай Көлгінов аузы дуалақ сақалдардың батасын алып алғысын білдірді. Ынтымақ пен ізгіліктің нышаны сезілген жылы шырайлы кездесу туралы журналист Лұқпан Елеудің бейнематериалында. Алғыс айту күні мерекесі ортақ тарихымызды құрметтеудің белгісі және достық пен бірліктің жарқын үлгісі. Ел азаматтарының ынтымағын арттыруға ықпал ететін ұлық мереке. Облыс әкімімен өткізілген кездесуге елге сыйлы, қадірлі, күш-жігерін өңіріміздің дамуына арнаған әр ұлттың қариялары мен жас буын өкілдері қатыстырылды. Алғыс айту елбасының бейбітшілік пен келісім саясатының салтанат құрған күні. Бұл тағдыр тәлкегімен Қазақстан жеріне жер аударылған түрлі ұлттар мен ұлыс өкілдерінің қонақжай қазақ халқына терең тағзымының белгісі, деді өңір басшысы. Бір отбасыдай, бір ата-ананың балаларындай, бір шаңырақтың астында тату тәтті, бірлігі мықты мемлекет ретінде дамып өмір сүріп келеміз. Оған біздің халықтың үлкен еңбегі бар. Әрине, біздің мемлекеттегі тұрақтылықтың өсімнің еңбектің арқасында осындай нәтижеге жетіп отырмыз. Григорий Тио облыстық ақсақалдар кеңесінің мүшесі. 1937 жылы қазақ топырағына қоныс аударылғанда ол 2 жаста болыпты. Осы елде өсіп, өнді, жоғары білім алып, құрылысшы мамандығына ие болып, саналы ғұмырын Ақжайық өлкесінің өркендеуіне арнады. Қазақ елі біздің екінші отанымыз ғана емес, туу өскен туған жеріміз деп есептейміз. Сұрапыл жылдары соқыр саясаттың салдарынан жері аударылған бізді қазақ халқы туғанымыздан бетер қолдап, құрып кетуімізге жол бермеді. Сол үшін де қазақ халқына мың алғыс. Қазиету ғылыми білім кешені студенттік өзін-өзі басқару басқармасының ректоры, жастар көшбасшысы Нұрзада Сақтағанов осындай бейбіт өмірде, тәуелсіз елде ғұмыр кесіп жатқан жастар атынан аға буын өкілдеріне алғысын білдірді. Қала жастарының атынан бар болғандарыңызға және еліміздің экономикасына, рухани жаңғыруына, тұрақтылығына атсалысып, болашақ үшін, жастар үшін деп аянбай еңбек етіп жатырғаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Дана халқымыз жаңбыр мен жерге көреді, бата мен елге көреді деп тегін айтпаса керек. Жақсы сөз жарымырс екеніне сенген халқымыз батаны жақсылықтың бастауы деп есептейді. Оған терең мән береді. Ол халықтық тәрбиенің қайнар көзі, ол заман таңбасы. Сондықтан бата беру жүйесін қайта қалпына келтіріп, жандандыра түсуді мақсат тұту қажеттігін айтқан облыс әкімі ақсақалдардан бата сұрады. Топтасқан ел елбасына ереді. Жолдауының әр саласы келелі, нәтижелі жұмыспенен қамтылып, сонда әлем 30 елдің қатарынан елімізді көреді. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын, жастарымыз білімді ғұмырлы болсын, халқымызда бірлік, еліміз аман болсын, үнемі осындай шалт жатыман бейбітшілік заман болсын. Елбасының осындай салиқалы саясатының арқасында еліміз аман, халқымыз тыныш. Бейбітшілік заманда мынау үлкен өмір сүріп отқандар, өмір сүріп отырмыз, осыған біз қуаныштымыз. Кездесуге қатысқан еңбек ардагері Зәкер Құзасайытов, жайық бойын жайлаған жұрттың жарасымды өмір сүруі елбасының салиқалы саясатының арқасы. Түрі бөлек болғанымен тілегі бір, әр ұлттың өкілдері отанымыздың гүлденуі жолында еңбек ете беруілерін қалайды. Қарты бар елдің қазынасы бар демек. Қариялардың батасы жүрекке дауа, жанға шипа, көңілге сенім береді. Осы сеніміміз үкіметке деген, облысымызға деген, ұйымымызға деген, міне бүгінгі ұйымдастырып бізде досына шақырып, бәрімізге де осы бірлігіміз арта берсін деп айтқым келеді. Арысалды ынтымақ деген мақалды ұран қылған ақсақалдармен кездесу соңында облыс әкімі еліміздің рухани жаңғыруына атсалысып, жастар тәрбиесіне белсенді түрде үлесі бар бір топ ардагерлерге алғыс хатын табыс етті. Лұқпан Елеу, Нұрлан Идеріп, Елдар Аюпов, Ақжайық арнасы.